жарақат алу, ауыр көтеру тіпті жиі болатын күйзелістерде буын ауруына алып келеді. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге мен, нейрохирург, медицина магистрі Мыңжылқы Бетқожаев. Бүгін әсіресе егде жастағылар мен ал соңғы уақытта жастар арасында да жиі тіркеліп жүрген буын аурулары жайлы сөз етпекпіз. Буын ауруын медициналық терминде артрит деп аталады. Артрит бір немесе бірнеше буындардың ауруы. Сондықтан бір буын ауырса моноартрит, бірнеше буын ауырса полиартрит деген диагноз қойылады. Артриттің адам ағзасында пайда болуының әр түрлі себептері бар. Ол 200-ден астам аурудың, мәселен, әр түрлі типті жұқпалар, ревматизм, подагра және туберкулездің салдары болуы мүмкін. Сол себепті медициналық тексеру жүргізу арқылы ғана ауруды нақты анықтауға болады. Әдетте жас келген қарттарда буынаралық шемішек жарылып кетеді де, ондағы жүйке тамырлары мен қан тамырлары қысылып, нәтижесінде зат алмасудың бұзылуынан буын ауруы пайда болады. Алдымен буын ауруларының түріне тоқтала кетейік. Буын ауруларының түрлері қандай? Сор буын, артрит. Бұл буын қабынуынан сүйекке зақым келтіретін ауру. Сондай дертке ұшыраған жанның буындарының қалыпты жұмысы бұзылып, қисаяды. Сіңірлер мен бұлшық етті зақымдалады. Жұқпалы артрит. Бұл аурудың стафилококкус ауреус немесе стрептококкус бактерияларын жұқтырғаннан пайда болады. Мәселен, стоматолог маманында болып, тісті жұлғаннан кейін жұғуы мүмкін. Инфекциялық артрит. Бұл тұмау, сүзек, баспа, туберкулез, сифилис, синусит, пиелонефрит, вирусты гепатит және басқа да аурулар буынға әсер етуінен болады. Адам тұмау мен ангинадан жазылып, ыстығым басылды деп жүргенмен, апта өткен соң дене қызуы қайта көтеріліп, аяқ қолы қайта ауыра бастаса, бұл дұрыс емделмеген стрептококктың асқынысы буынға шапқан түрі. Мұны дәрігерлер ревматизм ұстамасы дейді. Алайда буын ауруы басылғанымен ревматизмнен кейін жүрекке ақау түсуі мүмкін. Шор буын, артроз. Ағзаға көріктік заттың сінбеуінен шор буын пайда болады. Бұл 55 жастан асқан адамдарда жиі кездеседі. Ауырған адамның кешке қарай буындары күтірлеп, сырқырап ауырады. Кокс артроз. Буын ауруының бұл түрі жамбас буындарының зақымдалуы, буын шеміршектерінің бұзылуынан пайда болады. Нәтижесінде адам жүрген кезде ауру сезімі артып, буынның қозғалуы қиындайды. Остеоартроз. Сүйек құрылысының зақымдануынан болатын остеоартроз сүйектің тығыздығын кемтеді. Ал тығыздығы кеміген сүйек сынғышы келеді. Подагра. Бұл адам ағзасындағы зат алмасудың бұзылуынан пайда болатын ауру. Подагра кезінде науқастың буындары ісініп, қатты ауырып, мазасы қашады. Бұл медицинаға белгілі буын ауруларының бірнеше түрі ғана. Жалпы буын аурулары неден пайда болады? Буын аурулары адам ағзасында тұқым қуалаушылық сипатқа ие екені де айтқым келеді. Сонымен қатар жүре пайда болатын аурулар да болады. Темек шегу, артық салмақ және түрлі аллергиялар дертке себеп екенін айтқым келеді. Сондай-ақ буындардың қабынуы да түрткі болады. Ол қай жағдайда болуы мүмкін? Егер сүйек сынса, түрлі инфекциялар, өзіндік иммундық аурулар буын қызметінің нашарлауына әкеліп соғады. Сонымен қатар буындардағы шеміршек майының таусылуы, жарақат салдарынан сынған сүйектердің дұрыс бітпеуі ревматологиялық ауруларда буынға әсер етеді. Егер жоғарыда атаған буын аурулары науқаста болса, мына белгілер арқылы білуге болады. Буындардың ауруы, қақсауы, буындардың ісінуі, буын айналасындағы қызуы, буын айналасындағы терінің қызаруы, буындардың қимыл қозғалысының шектелуі, бүгілмеуі немесе жазылмауы, дереу дәрігерге қаралуды талап етеді. Аса жағымсыз дерттің алдын алу үшін ағзаға қажетті дәрумендер мен минералдарды уақытылы қабылдау қажет. Әсіресе кальций мен натрийдің жетіспеуінен буынның қозғалуы нашарлайды. Ұмытпаңыздар, қазіргі пандемия кезінде ағзаңыздың қай жері әлсіз, дәл сол жерінде созылмалы белгілер пайда болады. Олай болса, ауырмайтын жол іздейік.
жақындарыңызға қамқор бола біліңіздер. Бүгінге осы, сіздермен бірге болған мен, Мыңжылқы Бердіқожаев, денсаулықтарыңыз зор болсын.